Ал термешер ағайын туысқандар, менің көршім, мені қоңсым дейді. Сол қоңсым 80-ге кеп қалған. Сол қоңсым 4 бөлімнен тұратын өлең термелерді алып кепті маған, орындап бер деп. Соны орындап берейін деп отырмын. Бірінші термесі «Қоңсымның қызы сұлу қыз» деген. Жас кезде бірге оқып, бір мектепте 10 жас бірге бітіріп, көрші болып тұрады екен жаңағы қызбен. Сөйтіп, институтқа түсіп, бірінші курстан кейін кесе, жаңағы қызды көремін деп, қыз тұрмысқа шығып кетті. Сонда жазған екен, «Қоңсымның қызы сұлу қыз» деп. Алғашқы махаббаты ғой. Соны орындап берейін, қабылдаңыздар. Қоңсымның қызы сұлу сүйкімді қыз, жүрегім сонша неге бұлқындыңыз? Ай мен күнге балаймын мына сізді, 100 сұлудан артық боп көріндіңіз. 100 сұлудан артық боп көріндіңіз. Көргенде жүрек байқұс тулап кетеді, жүрегім көрмегенде сыздап кетеді. Ғашық боп қалдым ба мына сізге, сұлудың сұлуы боп көріндіңіз. Сұлудың сұлуы боп көріндіңіз. Жас кезде бірге бардық мектепке де, бірге бардық киноға, отырысқа. Ғашық боп қаларымды білмеппін мен, ол кезде бала едік, жастау едік. Ол кезде бала едік, жастау едік. Бойжеттің сұлу ару атандыңыз, ер жеттім мен де сіздің қатарыңбыз. Кеттің бе басқа жанның құшағында, кеш білдім, кешір жаным, кешір мені. Кеш білдім, кешір жаным, кешір мені. Жүрегім жанып барат, лаулап барат, денемнің барлық жерін жаулап барат. Жалынды өшіретін жан болса егер, сол жанға сыйлар едім өмірімді. Сол жанға сыйлар едім өмірімді. Деп, Қоңсым жазған екен, «Қоңсымның қызы сұлу қыз» деп. Содан қызынан айырылып қалғаннан кейін, алғашқы махаббатынан айырылғаннан кейін мен армияға кетемін деп өтініш жазыпты. Сөйтіп, повестка береді, повестка 2 күннен кейін кетесің депті. Повестканы алып келатса, бір қызбен танысыпты. Ол қыз шығарып салатын болыпты. Түнде қызбен жүріп, еріне бір сүйіпті де армияға кетіпті ғой. Армияда жүрсе, екінші қызды қашып кетті. Сонда жазған екінші термесі екен, өмірімді өзгерткен 2 жыл деген. Бұл 2-ші бөлімі. Қабылдаңыздар.